Павлодарда елбасының рухани жаңғыру бағдарламасы бойынша жаңа мұражай бой көтерет. Аумағы шамамен 2000 шаршы метрді құрайтын ғимарат Естай Ленин көшелерінің қиылысында салынуы мүмкін. Облыстық әкімдікте өткен аппараттық жиында өңірдегі рухани жаңғыру бағытында атқарылып жатқан жұмыстар жайы талқыланды. Өңірде рухани жаңғыру бағдарламасы 5 бағыт бойынша іске асырылуда. Оның ішінде 59 жоба қолға алынған. Туған жер бағдарламасы арқылы аймақтың барша елді мекендерінде ауылдық аймақтарды көркейтуге күш салынып, өңірдің киелі жерлерінің географиясы жобасы әзірленді. Бұл жоба бойынша өңірде 75 қасиетті орын анықталған. Олардың үшеуі Қазақстанның киелі жерлерінің картасына енгізіліп отыр. Атап айтқанда, олардың қатарында Баянауылдағы мәшһүр Жүсіп Көпейұлының мавзолейі, Қоңыр-Әулие үңгірі және Екібастұз ауылдық аймағындағы Исабек Ишанның кесене кешені бар. Бүгінде өңірдегі бұл тарихи жерлерге 15 мыңнан астам адам саяхаттап келген. Енді осы рухани жаңғыру бағдарламасын айшықтайтын Павлодарда мұражай салу ісі жоспарлануда. Концепциясы қаралып жатыр. Жер бойынша біз ойлағанбыз, негізінен мына Естай Ленин бұрышындағы қазір бос тұрған жер бар, сол жерге орналастырсақ деген ұсыныс бар. Қазір оның бағыттарын айқындап жатырмыз, направлениелерін, қандай басқарма басшысының мәліметінше мұражайдың жалпы аумағы 1,5-2 шаршы метрді құрайтын болады. Бұл әзірге тек жоба күйінде ғана. Екі ай өтсе де әлі де бір шешімге келе алмаған аталмыш салаға жауапты басшыларды аймақ басшысы Болат Бақау. Бұл істе тек құр қиялдай бермей, мұражайдың жалпы құрылымын нақты жоспарлау керектігін ескертті. Бізде құр армандаудан басқа түк жоқ. Тіпті мұражай құрылысының не жері, не қай ғимаратты алу керегі де, жөндеу жайы да ештеме де жоқ. Өте өкінішті. Сондай-ақ Қазақстанның киелі жерлерінің картасына енгізілген Баянауылдағы тарихи орындарды қалыпқа келтіруісі де ақсап тұр. Мұндағы қасиетті жерлерде әлі де жөндеу жұмыстары толығымен аяқталмаған. Сондықтан өңір басшысы орынбасары Мейрам Бегентаевқа аталған жерлерді қараша айының басында өзі арнайы барып тексеретіндігін айтты. Мейрам Мұхаммед Рахымұлы, қарашаның басында мен сізбен бірге арнайы барып, сакралды картаға енгізілген орындарда қандай жұмыс атқарылғандығын тексерген болатынмын. Онда сіз ұлттық паркті де жөндеймін деп те уәде бергенсіз. Сонымен қатар аппараттық жиын барысында облыс әкімі өңірдің ішкі саясат басқармасының басшысынан рухани жаңғыру бағытындағы болашақ жоспарларын да сұрап білді. Сіздерде қандай ұсыныстар бар рухани жаңғыру туралы? Или вы будете и водопроводы туда относить, и в дороги, и все, что делается, социальный объект, все в рухани жаңғыру. Конкретно надо четко. Рухани жаңғыру, ол жеке жол бар. По вашему поручению изучили опыт Восточно-Казахстанской области и Актюбинской области. Біз сіздің тапсырмаңыз бойынша Шығыс Қазақстан облысы мен Ақтөбе облысының тәжірибесі бойынша жұмыс жасаудамыз. Қазір әлеуметтік маңызы бар ғимараттардың кестесін жасадық. Олардың қатарында Баянауылдағы Мырза Шоқы тауындағы таушаңғы базасы, концерттік зал салу секілді бірқатар жоспарларымыз бар. Жиын соңында өңір әкімі тиісті сала басшыларына Павлодардағы етін ауыл салу жобасында тездетіп бастау керектігін жүктеді. Рухани жаңғыру бағдарламасы бойынша барша аудан, қала әкімдері мен басқарма басшыларына бұл бағыттағы жұмыстарды әлі де күшейте түсу жайын тапсырды. Өзгеріс Қонар, Нияз Смағұл, ЕРТС Информ. Биылғы жылы өңірде 11 елді мекен орталықтандырылған су жүйесіне қосылады. Жалпы жыл соңына дейін аймақ халқының 22,8% таза ауызсумен қамтылмақ. Бұл туралы облыстық әкімдікте өткен елді мекендерді ауызсумен қамтуға арналған аппараттық жиында белгілі болды. Бүгінде өңіріміздің 115 мың тұрғыны орталықтандырылған таза ауыз сумен қамтылған. Бұл ауыл халқының 78%-ін құрап отыр. Сумен қамту бойынша Железин, Қашыр, Ақсу ауылдық аймақтары жоғары көрсеткіштерге қол жеткізген. Сумен қамту бойынша жоғары көрсеткіш Железин ауданында, онда 11,800 тұрғын, ал Қашыр ауданында 13,5 мың адам. Ақсу ауылдық аймағында 12,400 тұрғын ауыз сумен қамтылған. Қазіргі күнде аймағымызда 23 ауылда орталық су құбыры тартылған. Оған қазынадан 131 миллион теңге бөлінген. Бел жыл соңына дейін олардың 11 аяқталып, тұрғындар таза ауыз суға қол жеткізеді деп күтілуде. Ал қалған 12 елді мекендегі су құбырын тарту жұмыстары келесі жылға ауыстырылған. Биыл 11 жобаның жұмыстары аяқталады. 12 жоба келесі жылға ауыстырылды. 2018-19 жылдары бұл мақсатқа 70,5 миллиард теңге республикалық қазынадан, 11,2 миллиард теңге жергілікті бюджеттен бөлініп отыр. Жиында өңірдегі 11 ауылдың
Қаланың су тазартатын кешенді блок модулі жұмыс істемей тұрғандығы белгілі болды. Оған себеп жерасты су қорының аз болуы су тартуға мүмкіндік бермей отырған көрінеді. Бұл мәселеде Ақсу ауылдық аймағының елді мекендері жапа шегуде. Ақсулық ауылдық аймағындағы 12 су тазартатын кешенді блок модульдің үшеуі жұмыс істемейді. Олар Сольветка, Алғабас, Жолқұдық ауылдарында. Сонымен қатар Мәмәйіт Омаров, Күркелі, Путь-Лича ауылдарында су қорының аздығынан құдықтар қаңтарылып тұр. Жен соңында аймақ басшысы Болат Бақауов аталған түйткілге қатысты әлі де пысықтау жұмыстарын жүргізуді тапсырды. Бұл ретте аудан және қала әкімдері мен тиісті сала басшылары сумен қамтамасыз етуді қатаң бақылауда ұстау керектігін жеткізді. Өзгеріс Қуанар, Нияз Смағұл, Ертіс Информ. Өңірдің биылғы жылдағы әлеуметтік экономикалық даму көрсеткіші оң нәтиже көрсетуде. Тек инвестиция тарту саласындағы бұл көрсеткіш төмендеп кеткен. Облыстық әкімдікте аудан қалалардың даму бағыттары талқыға салынды. Аймағымызда осы жылы инвестиция тарту көрсеткіші Екібастұз бен Май аудандарында төмендеп кеткен. Ал қалған өңірлерде бұл динамика 100%-ті көрсетуде. 9 айда Екібастұз қаласына 6 миллиард теңгенің қаржысы құйылса, Май ауданына 955 миллион теңгенің инвестициясы тартылған. Ал негізгі капиталға құйылуы тиіс инвестиция көлемі 15,2 миллиард теңге болуы тиіс болатын. Осыған байланысты аймақ басшысы Болат Бақау өзінің орынбасары Николай Дычко мен Успен және Шарбақты аудандарының әкімдеріне сөгіс жариялады. Себебі аталған аудандарда даму динамикасы тым құлдырап кеткен. В разрезе городов и районов. 9 айдың қорытындысы бойынша аудан қалалар арасында Успен және Шарбақты аудандарында өндірістік көрсеткіштер тым төмендеп кеткен. Бұл болжам нақтыланды. Павлодарлық кәсіпкерлер облыстағы даму кәсіпкерлікті дамыту қоры қолдауымен жаңа өндіріс орындарын ашып, халық тұтынатын тауарлар шығаруға мықтап ден қоя бастады. Бұл ретте олар қолда бар кәсіпорындарын кеңейтіп, өндірісті өркендете отырып, жергілікті тұрғындарды жаңа жұмыс орындарымен қамтуда. Жақсыны көрмекке демекші арнамыздың түсіру тобы екі бірдей өндіріс орнында өз істерін дөңгелетіп отырған кәсіпорындардың жұмысына куә болып қайтты. Аймақтың бақ өкілдерінің алғаш табан тіреген кәсіпорны жартылай дайын өнімдер шығаратын Айсберг жауапкершілігі шектеулі серіктестігі болды. Іргетасын 2004 жылы қалаған өндіріс ошағы бүгінде 50 адамды жұмыспен қамтып отыр. 2011-2013 жылдар аралығында даму қорынан 6%-тік көрсеткішпен 70 миллион теңге несие алады. Осылайша өндіріс ошағы бұл қаржыға тұшпара жасайтын аппарат, кесу машиналары, фарш араластырғыш пен тоңазытқыш сатып алады. Айта кетейік, өндіріс орны толығымен соңғы технологиялармен жабдықталған. Кәсіпорында мәнті, тұшпара, құймақтың бірнеше түрі, ашытқынан мен тәтті нандар әзірленеді. Жалпы Айсберг жауапкершілігі шектеулі серіктестігі бүгінде жартылай дайын өнімнің 80-ге жуық түрін өндіруде. Бұл өте жақсы бағдарлама. Егер де осындай бағдарламалар болмағанда, кәсіпкерлер үшін қиын болар еді. Себебі мынандай бәсекелестікке толы заманда даму сияқты қордың қолдауы ауадай қажет. Бұл ретте бізде сапалы өнім шығаруды мақсат тұтудамыз. Тек қана қоспасыз табиғи өнімдер қолданамыз. Мысалы, бір ғана знатное нанын өндіру үшін басқа кәсіпорындар іспеттес маргарин майын емес, таза табиғи май қосамыз. Сондықтан да тұрғындарға тек Қазақстанда жасалған өнімдерді тұтынуға кеңес беремін. Кәсіпорынның 2016 жылғы өндіріс көлемі 678 тоннаны құраса, биыл 900 тоннаға дейін өспек. Айта кетейік, компания бүгінде өнімдерінің жарамдылық мерзімінде біршама ұзартқан. Мысалы, бұрынырақ жартылай дайын өнімдерді 3 ай сақтауға болса, қазір 6 айға дейін ұзартылған. Нәтижесінде кәсіпорын өнімдерін республика аумағынан бөлек Ресей еліне де экспорттауға мүмкіндік алып отыр. Сондай-ақ, дәнекерлеу жабдықтарын өндіретін жалғыз шағын зауыт Павлодарда орналасқан. Сварка жауапкершілігі шектеулі серіктестігі даму қорының қолдауымен 6%-тік мөлшерлеме көлемінде 150 миллион теңге несие алып жұмысын дөңгелетіп отыр. Мұнда трансформатор, түзеткіш, балластық реостат және дәнекерлеу жұмыстарына қажетті барлық өнім түрлері шығарылады. Аталмыш кәсіпорын бүгінде отандық индустрия саласының көшбасшылары болып табылатын Қазақстан электролиз зауыты, Қазхром акционерлік қоғамы, Қазақмыс, Қазтрансойл компанияларымен серіктесе жұмыс істеуде. Предприятие было организовано в 2008 году в октябре месяце. Өндіріс орны өз жұмысын 2008 жылдың қазан айында бастады. Біз Қазақстанда дәнекерлеу өнімдерін шығаратын жалғыз зауытпыз. Шағын кәсіпорындардан баста бірі кәсіпорындармен жұмыс жасаймыз. Өнімдеріміз сапалы, сертификатталған, әрі бір жылдық кепілдемесі бар. Бүгінде 50-ден астам адамды тұрақты жұмыспен қамтып отырмыз. Бұл ретте кәсіпкерлерге қолдау көрсетіп отырған даму қорына алғысымыз шексіз.
Ел экономикасына үлес қосар шағын және орта бизнесті дамытудың алар орны ерекше. Өзісін дөңгелетем деген кәсіпкерлерге мемлекет тарапынан көрсетіліп отырған қолдау аз емес. Бұл бір жағынан жұмыссыздықты азайтса, екінші жағына халықтың әл-ауқаты мен тұрмыс тіршілігінің жақсаруына өз септігін тигізбек. Әзірге қанағат, Анатолий Классин, Ертіс Информ. Павлодарда мемлекеттік қызмет түрлерінің жәрменкесі өткізілді. Оның барысында азаматтар қажет құжаттарды бір орында жасатып, саладағы жаңашылдықтармен таныса алды. Жәрменкеге келушілерге электронды үкіметтің веб-порталы арқылы мемлекеттік қызметті қалай алуға болатыны кеңінен түсіндірілді. Бұл жиынның жәрменке деп аталуы тегіннен емес. Өйткені жастар орталығында бүгін азаматтарға негізгі деген мемлекеттік қызмет түрлерінің барлығы көрсетілді. Мұнда қалалық тұрғын үй коммуналдық шаруашылығы, қаржы, әлеуметтік қорғау бөлімдері мен мемлекеттік корпорация және халыққа қызмет көрсету орталығының өкілдері мен басқа да мемлекеттік орган мамандары болды. Жәрменкеге келушілер өздерін алаңдатқан барлық сауалдарға осы жерден жауап таба алды. Мемлекеттік қызметті молынан көрсету, тегін көрсету жөнінде шараларының осы айғағы деп есептеймін. Бұнда қарап отырсам 11 мемлекеттік органның көмегі, конституционный көмегі мына халыққа, жұртшылыққа көмек көрсетіп отыр. Сол себепті міне біздің өтіп кеткен заманымыз осындай жоқ еді. Қазір бір жерден мемлекеттік қызмет алу, көрсету болып табылады. Оның ішінде тұрғын үй мәселесі жөнінен, зейнетақы жөнінен, зейнетақының қоры жөнінен білу жөнінен. Одан кейін міне орталық халыққа көрсет, қызмет көрсетудің барлық саласында қарап отырсақ бар екен. Жәрменкеде азаматтарға электронды үкіметтің веб-порталын қолдануының жолдары түсіндірілді. Өкінішке орай азаматтардың көбі құжаттарды қазір үйден шықпай ғаламтор арқылы жасатуға болатынын білмейді. Сол себепті келушілерге egov.kz сайтын қолдану мен электронды қолтаңбалаудың әдіс тәсілдері түсіндірілді. Осы текте шаралар енді Павлодар облысының барлық аудан қалаларында өткізілмек. Қуандықтан Абас, Александр Смирнов және Олег Чигадаев, Ертіс Информ. Хабарымызды жалғастырамыз. Заң бәріне ортақ, алайда мұны елеп ескермегендерде қоғамнан табылып жатады. Өкінішке орай бүгінгі таңда контрафактілі тауарлар термині сөздік қорымызға аса жайланып алғандай, күнделікті дүкендер мен сауда орындарынан тұтынып жүрген тауар өндімдерімізге де күн санап күдікпен қарап жүретінімізде ақиқат. Біздің облыста контрафактілі тауарлардың көзін жою барысында қандай жұмыстар атқарылуда, бұл туралы тілшіміз тарқатады. Контрафактілі тауарлар тұтынушыларға қауіп төндіріп, адал саудаға кедергісін келтіріп қана қоймайды. Ол сондай-ақ ұлттық экономикаға деген зиянын төндіреді. Сонымен қатар ұлттық немесе жекелеген авторлық компаниялық брендтердің бағасын төмендетіп, елге инвестиция тартуға кедергісін келтіреді. Бұл өткен брифинг көлеңкеде жатқан көптеген жайттардың басын ашқандай болды. Зияткерлік меншік құқықтары қорғау саласында бірталай жұмыстар жүргізіліп жатыр. Сол себептен бүгінгі сол шаралардың бірі бүгінгі өткізіліп жатқан брифинг, ол брифингіне қорғау саласында қызметке нелерді барлығын жинап осы брифингті өткізіп жатырмыз. Прокуратура, ішкі істер департамент қызметкерлерін, кіріс департамент қызметкерлерін шақырып сол контрафактпен біршама сұрақтарды қарап соны күресу жұмысын ары қарай өткізу туралы. Жалған көшірме тауарды сатып алған адамның денсаулығына зияны тиіп, компаниядағы жұмыс орындарының азаюына да әкеліп соқтырады, дейді Мейіржан Төлепов. Соңғы 9 ай көлемде атқарылған жұмыстарға тоқталсақ, жыл басынан бері контрафактілі өнімдерге сәйкес 9 құқық бұзушылық тіркелген. Бұл дегеніңіз өткен жылмен салыстырғанда 2 жауапты іске артып отыр. Сондай ғон әкімшілік жазалау ісі орын алды. Әрине жалған көшірмені түпнұсқадан ажырату оңай емес шаруа. Бірақ аймағымызда фактілер ішінара кездесіп қалып жатады. Арнайы тексеру барысында заңсыз тауар белгісі мен сауда орындарынан бірнеше тауарларды анықтадық. Атап айтар болсақ, спорт тастары, пиала шай мен мак кофе сауда белгілерінің жалған көшірмелері анықталып, нәтижесінде заң бұзушылыққа қатысты іс қозғалды. Нарықтық қатынастар аясының кеңеюі, экономиканы басқару жүйесіндегі соңғы уақытта жүргізіліп жатқан өзгерістер аймақтардың әлеуметтік экономикалық жүйедегі орны мен рөліне айтарлықтай ықпалын тигізді. Осыған орай аймақ экономикасын басқару, олардың дамуын мемлекет тарапынан реттеу мәселелері өзекті бола түсері сөзсіз. Республикамыздың әрбір аймағы еліміздің шаруашылық кешенінде белгілі бір орынды ала отырып, оған қоса басқа аймақтармен бүтіндей экономикалық бірлікті құрайды. Дей тұрғанмен дүкендерде самсап тұрған сырттан келіп жатқан тауар өнімдеріне қаншалықты мән беріп келеміз? Бұл сұрақ сізбен бізді ойландыруға тиіс.
Әділет департаментінен бұл ақпаратты естігеннен кейін өз басым дереу дүкендерге бардым. Әрине сөрелерде тұрған маккофе өнімдерін өз көзіммен көру қызығырақ болды. Сөйтіп мінекей шынымен де түп нұсқа, яғни оригиналын және жасанды көшірме поделкасын тауып алдық. Міне, оны қалай ажыратамыз десеңіздер, дәл астында түп нұсқаның алтын жазулармен белгісі бар. Яғни қай күні шықты, қайда жасалды, қаншаға дейін қолдануға болады. Ал мына жасанды көшірмеде ондай белгі жоқ. Олай болса, қадірлі көрермендер, өз құқықтарыңыз, өз қолдарыңызда әр тұтынған тауарымызға аса сақтықпен қараған жөн. Өйткені бұл денсаулықтың кепілі. Әсел Жақсыбай, Анатолий Классин, Ертіс Информ. Серпін бағдарламасы бойынша оқитын студенттерге жастар орталығы Серпін серпілісі атты апталық экскурсия ұйымдастырды. Бұл шара жөнінде ұйымдастырушылар және студенттердің өздері жастар орталығында толығырақ баяндады. Серпін серпілісі бағдарламасының мақсаты өңірімізге оңтүстіктен келіп білім алып жатқан жастарды еліміздің бірқатар қалаларымен таныстыру болды. Экскурсия 9 қазан күні бастау алды. Бір аптаның ішінде серпін бағдарламасымен келген студенттер бірнеше қаланы аралап шықты. Атап айтсақ, Астана, Қарағанды, Көкшетау, Петропавл, Қостанай, Рудный. Студенттер әр өңірді аралап жаңа достармен танысып, жақсы әсер алып қайтқандарын айтуда. Мен осы жобаға қатысқаныма өте қуаныштымын және осы жобада мен өзім мамандығыма байланысты өте көп қонды мәліметтерді алдым. Және нақты атап өтетін болса, мен Көкшетаудағы музейден Көкшетаудың шығу тарихын, қаланың құрылуын, ал Петропавлдан есімен Абылайхан резиденциясын, Абылайхан туралы өзімнің білімі базамды толық жетілдірдім. Және Қарағанды Теміртаудан нақтырақ айтатын болсам, президенттің еңбек жолын бастаған, қалай бастағандығын, және сол сияқты онда қандай еңбек еткендігін, карьерасын, жолын мен нақты білдім. Және Қарағандыдан ерекше бір ықыласпен күтіп алды, және қарғытудың нақты білімі дәрежесін, ғылыми жағынан жетістіктерін байқадым. Және де Баянауылдан мен өзіме көп нәрсе алдым, себебі онда біздің тарихымызға бай және туризмге өте бай екен байқадым. Экскурсия аясында алғашқы сапар Астана қаласынан басталды. Студенттер серпін бағдарламасының департаментінде болып, ол орның басшысымен танысты. Содан соң Көкшетау қаласындағы Шоқан Уәлиханов атындағы жоғарғы оқу орнына барды. Ондағы серпін бағдарламасының студенттерімен әңгімелесіп, қаланың мәдени орындарын аралады. Петропавл қаласында да дәл осындай кездесу өткізілді. Кейін Қарағанды қаласындағы Қарлақ лагерінде болып қайтты. Қарағанды қайтқан жолда Баянауыл ауданына соғып, сакралды орындарды аралап шықты. Кездесу барысында студенттер алған әсерлерімен бөлісіп, саяхат жөнінде қысқа метражды ролик таныстырды. Назерке Қанағат, Марина Сахарова, Гаухар Татыбаева және Олег Чигадаев, Ертіс Информ. Арнамызға келіп түскен жаңалықтар реті осы. Хабарымызды сондай-ақ pavlodar.tv.kz сайтынан көре аласыздар. Сіздермен болған мен Назерке Қанағат, келесі эфирде жүздескенше аман сау болыңыздар.